Зейнеткердің жағасына жармасып, соққының астына алған қызуғанды Али Демир бұл жолы сотта өзін байып тұстады. Назарын төмен салған күйі жақ ашпады. Ол тек аудармашымен тілдесті. Ал оның қорғаушысы процесс басталмай жатып, судьяға бірден талап тілектерін жаудырды. Адвокат екі тарап келіскендіктен қылмыстық істі тоқтатуды сұрады. Кеңесу бөлмесіне шыққан қазы бір сағатқа үзіліс жариялады. Нәтижесінде Алмалы аудандық соты екі тараптың ортақ мәмілеге келгенін алға тартып, Али Демирді заң аясында қылмыстық жауапкершіліктен босатты. Али Демирдің жасаған қылмысы жеңіл санаттағы заң бұзушылыққа, яғни 293-ші баптың бірінші бөлігіне жатады. Онда сот санкциясымен 2 жылға дейін қамау қарастырылған. Осыған байланысты қылмыстық іс 68-ші баптың бірінші бөлігіне сәйкес тоқтатылды. Егер заң бұзушы кінәсін мойындап, жәбірленуші тараппен татуласса, онда сот қылмыстық істі тоқтатуға міндетті. Осыған байланысты қылмыстық іс тоқтатылды. Али Демир қылмыстық жауапкершіліктен босатылды. Еске сала кетейік, 18-ші қыркүйекте Алматыда дабыл белгісін қосып, науқасты ауруханаға келе жатқан жедел жәрдем көлігінің жүргізушісі соққыға жығылды. Оқыс оқиға Мақатаев көшесінің бойында болды. Жеңіл көлікті тақымдаған жүргізуші жол бойы екі рет жедел жәрдемнің алдын кес-кестеп жол бермей келген. Оған қоса 28 жастағы жігіт ашуға мініп, жолдың қақ ортасында Николай Кучмаға жұдырық ала жөнелген. Соққыдан зейнеткер жарақат алып, ауруханадан өзі бірақ шықты. Бұл жайт қоғамда кең талқыланып, наразылық тудырғанды. Әлеуметтік желі белсенділері тіпті айыпкер шетелдікті елден аластатуды да талап етті. Дегенмен оқиғаға қатысты соттың ұйғарымы алдыңа келсе әкеңнің құнын кеш дегенге саяды. Жадырау Маржан, Ялкунжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.